Шығыс Қазақстанда бірнеше ауылдан мал белгісіз індеттен қырылып жатыр. Зайсан ауданда соңғы екі аптада жүздеген қозы өлген, бұзауларда арам қатқан. Ауыл тұрғындары дабыл қағып жатса, ветеринарлар ешқандай індет жоқ деп отыр. Өңірдегі тілшіміз Берік Көшербай мәселенің мән-жайын анықтады. Бұл не себепті қырылып жатыр? Ауру қайдан келді? Оның барын білмейміз. Бұл бейне көрініс Шілікті ауылындағы шаруа қожалығында түсірілген. Мал иесінің айтуынша, күн сайын 30-40 қозыдан өліп жатыр. Қозылардың шығыны соңғы күндері 100 бастан асты. Мынау бүгінгі күннің өлген қозылар. Қайдан кімнен көмек сұрарымызды білмей отырмыз. Белгісіз індет биылғы бұзауларды да баудай түсірді дейді тұрғындар. Сиырлардың да ұртының терісі сыдырылып жатыр. Ауыл тұрғындары ауруды байқай сала, білген ем-домын жасап, малын аман алып қалуға тырысып әлек, бірақ одан нәтиже болмай тұр. Міне жерде анық көрінеді, міне малдың аузынан қабыршақтары, міне осындай немелер түсіп жатыр. Міне ал енді көтерем мал болса, ол көтеремнен өлу керек қой, мынандай жарақат болмау керек қой. Шілікті, Қарасай және Жалшы ауылында мал сәуір айының соңынан бері өле бастаған. Төрт түлікпен күнелткен халық жергілікті билікпен ветеринарлардан көмек жоқ деп шағымданды. Жеке бір үйдеміз, бәрі үйде тұрып. Бірақ келіп жатқан комиссия, келіп жатқан көрмеміз жоқ. Ана өлген малдарға өтем ақы беремей, бермеймін мына заманда білмеймін. Соған көмек жасаса енді облыстан бастап. Облыстың әкімінен сұраймыз енді көмек. Мал дәрігерлері болса, өлген бұзау мен қоздан патологиялық сынама алынып, облыстық зертханаға жіберілгенін айтты. Сараптама нәтижесі әлі дайын емес. Алайда мамандар алдын ала болжам жасап отыр. Ешқандай ол жерде қауіпті жұқпалы аурулар жоқ. Алайда жаңа күтімсіздіктен, арықтықтан шығындар бар. Малдар өте арық болды. Сол себептен малдың аузы көкке тиген бетте организмдегі жаңағы зат алмасу процестерінің бұзылуы сол негізінен осыған әкеп соғады. Ветеринария басқармасының мәліметінше, сәуір айының соңындағы қар аралас жауында жас төлдің өлуіне себеп болды. Ал ауыл тұрғындары сараптама нәтижесін тезірек шығаруды сұрап отыр. Айтуларынша, оған дейін талайдың қорасы қаңырап, тігерге тұяқ қалмай қалуы әбден мүмкін. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербай, Нұржан Қалекенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.